Ақтөбеде халықаралық әйелдер күніне орай қолөнер бұйымдарының көрме жәрмеңкесі ашылды. Оған өңірдегі 30-ға жуық шебер әйелдің зергерлік бұйымдары қойылған. Дені киіз, мата, саз балшық пен сақ моншақпен әрленген әшекей бұйымдар. Майлы бояумен кенепке салынған суреттер. Барлығы да қыз келіншек үшін қажет дүние. Ерекше сый. Басы әйел талғамымен жасалған. Көрменің мақсаты бір-бірін танымайтын шеберлердің басын қосып өнерді шыңдау. Ақтөбеде кәсіпқой суретшілер мен және қолөнер шеберлерімен қатар осындай жаңағы үй шаруасында отырған немесе студенттер өте көп. Бір-бірін жұмыстарын көріп, бір шабыт алып және бір бәсекелестік орнату мақсатында осының барлығы бір түйінге келгенде осы Ақтөбенің жаңағы осы шеберлерін ары қарай жұмыстарын жаңағы шыңдауға арналып отыр.